Ассалаумағалейкум, көрермен! Қайырлы күн! Бүгін өнер өлкесінің майталманы Шералы Жораев сынды, Джавахир Закиров сынды ұлы тұлғалармен мақтанатын Өзбекстан жайлы. Өзбекстан жер көлемі бойынша 56 орынды алып жатқан мемлекет. Өзбекстан Орталық Азияның қақ ортасында орналасқан ел. Өзбекстан қазіргі таңда 5 елмен шектеседі. Айта кетсек, Түркменстан, Қазақстан, Қырғызстан, Тәжікстан, Ауғанстан сынды елдермен шектеседі. Өзбекстан елі Швейцариямен немесе Калифорниямен бірдей көлемде алып жатқан мемлекет. Оның үштен екі бөлігінен астамын батыс шөл даласы мен жалғыз рельеф Амудария өзені болып жатыр. Халық саны 2024 жылы 37 миллионды құрады. Ел ордасы Ташкент, ел президенті Шавкат Мирзоев. Ресми тіл өзбек тілі. Экономикасына келер болсақ, Өзбекстан мақта өндіруден әлемде екінші орында және өндіруші бесінші орынды алып жатыр. Экспорты қазіргі таңда керемет дамып, ел бюджетін қарқынды толықтырып жатыр. Сіздермен бірге болған мен, Жүсіпбай Данияр Беркінбай ұлы. Ел аман, жұрт тыныш болсын, татулығымыз бұзылмасын. O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni. O'zbekiston, fidoyi bo'lgan seni. O'zbekiston, hech kimga bermaymiz seni. O'zbekiston.